Бұл жаңашылдықты Қазақстан Республикасы жоғарғы соты жанындағы соттардың қызметін қамтамасыз ету департаменті енгізіп отыр. Пилоттық жоба азаматтарға электрондық цифрлық қолтаңба беру сияқты мемлекеттік қызметтің сапалы көрсетілуін, сондай-ақ соттар ғимараттарында автоматтандырылған электрондық анықтаманың болуын қамтиды. Енді азаматтар электрондық цифрлық қолтаңбаны сот ғимаратында алу мүмкіндігіне ие. Бұл үшін талаптардан өткен соң жеке немесе заңды тұлға немесе олардың өкілдері электрондық құжаттар ұсыну үшін сот кабинет арқылы тіркеле алады. Қазақстан Республикасының жоғарғы сотымен сот ісін жүргізуге ең озық заманауи ақпараттық технологияларын енгізу бойынша ауқымды жұмыстар атқарылды. Солардың бірі сот кабинеті сервисі. Аталмыш сервис арқылы кез келген азамат үйінен немесе жұмыс орнынан шықпай-ақ сотқа өзінің электрондық арыздарын онлайн режимде жолдай алады. Ол үшін электрондық цифрлы қолтаңба алып, тіркеуден өту қажет. Азаматтарға барынша ыңғайлы болу үшін Ақтөбе қалалық сотында арнайы бұрыш өз қызметін бастап кетті. Яғни азаматтар электрондық цифрлық қолтаңбаларын халыққа қызмет ету орталықтарына бармай-ақ сот ғимаратының ішінде ала алады. Сонымен қатар басқа да қызмет түрлеріне жүгіне алады. Бүгінгі күнге осы аталған электрондық үкімет орталығының қызметі көрсетілетін бұрыш арқылы 100-ден астам адамға электрондық цифрлық қолтаңба және сәйкесінше 100 электрондық талап арыз берілді. Бұл қызметтерді пайдаланып үлгерген тұрғындар оң пікірлерін білдірді. Хочу выразить благодарность как руководству Верховного суда, так и руководству областного суда. Жоғары соттың және облыстық соттың басшылығына азаматтардың соттарға жүгінуін жеңілдететін мүмкіндіктерді сот ғимаратының өзінде ұйымдастырғандар үшін алғысымды жеткізгім келеді. Осы жерде электрондық қолтаңбаны бірден беретін халыққа қызмет көрсету орталығының маманы отыр. Әрі осы арада сот кабинет сервисінің қызметін пайдаланып, сотқа жүгінетін материалдарымызды, құжаттарымызды тапсырып кете аламыз. Келген адам кедергісіз кеңес алады, бұл адамның уақытын үнемдейді, қаржысын шығындамайды. Қаланың әр бөлігіне жүгірмей қажетті ақпаратты, анықтамаларды бірден осы жерден алады. Жұлдыз Алмасқызы, Қазақстан, Ақтөбе.